Бұл өзі мұңлы тарих өнермеген. Бұл қазақ бұл ғасырдан не көрмеген. Бұл қазақ бұл ғасырдан не көрсе де, тірліктің керуені шөгермеген. Қаңбақта жел көтеріп қанғайлаған, күн өткен күрсініспен алалаған. Сонда да күдерін еш үзбей кетті, үмітін үмітіне жалаған. Еледі көкіректе көп аны, жүзетте ақ патшаның собаны. Советтер деген тағы бір жау шығып, көтерсен басын жерге домалады. Етті де астықты да салық қылып, қазақты тұралатты тарақтырып, халықтың жаусын деп қанын төкті, аузынан асын жауып алыпты. Жүк салды ел жұртымас тадайын, күй кешкен әрі-сәрі бол ағайын. Байындай кезеңде жалғасына, қазақты қырып салды қынадайын. Мал баққан еркін елге құлдық ауыр, оқсатып таман тұстан ұрды кәуір. Ел қалып есеңгіреп еш те алмай, осының көрді бәрі біздің ауыл. Сананды үміт сөзде қамалар мұң, түнекте серпіп қайта жағалар күн. Бойынан бес қаруын тастамаған, арманың өсімеді бабалар. Бабалар көксеген сол арман қайда, омалып орта жолда қалғандай ма? Ұрпағы жаттың жерін қорға бөлді, кешегі әділетсіз қан майдан. Қан майдан әділетсіз болған ауыр, тұрмысы түзелмеген ол да жауыр. Соғысқа 510 аттандырып, теңселді мақпал өлген қонған ауыл. Сол ауыл біздің ауыл суы қалың, төселген орыс келіп жолынан мұң. 300-500 олды оралмадым, ақ ұрып ақыретсіз болмағын. Қоныр күй, қоныр тірлік, қоныр аймақ, тарихта таңбаланды болып аймақ. Берлинді жерді Мәскеу өсіратып, жеңілген қазақ болу суы айнам. Бір сөзді шемен болып қосап қалдым, ескі алар шейіттердің босап халқым. Төселген топырағы торқа болсын, иманы жолдас болсын бозақтардың. Бейбіт күн бақытына оралмаған, шар сүйіп балаға әке боламаған. Ескі алып, отыр айып дұға қылып, ерлерді сұм соғыстан оралмаған.